ана мен бала ұлттық орталығының дәрігерлері Аққан ауруына шалдыққан жеті жасар қыздың сүйек кемігін ауыстырды донор ресейден табылған діңгек жасушалары киров қаласынан жеткізілді айта кетейік донор баланың жақын туысы емес бірақ лейкоз демдеуге қатысты деректері сәйкес келген мамандардың айтуынша осымен ресейдің сүйек кемігі регистрі арқылы төртінші реципиент анықталып отыр бұл жолы да сау жасуша баланың өміріне араша түседі деген үміт зор бүгінгі күні еліміз бойынша сүйек кемігіне трансплантация жасауды қажет ететін үш жүзге жуық науқас бар оның сексені бала елімізде сүйек кемігі донорларының регистрі бар онда жеті мыңға жуық адам тіркелген это лечение дер кезінде жасалған трансплантация адам өмірін сақтап қалады бізде 2012 жылға дейін сүйек кемігінің бағанасына ауыстыру мүмкін болмаған онкологиялық қан ауруына душар болғандар өзімізде емделе алмағандықтан шетел асуға мәжбүр болатын қазір медицина дамып келеді күрделі деген операциялардың өзі елімізде жасалып жатыр Әрене медицина бір орнында тұрмайды үнемі даму үстінде сондықтан шетелдік әріптестерімізбен тәжірибе алмасып тұрамыз бұл жолы дәрігерлер түркиядан келіп шеберлік сағаттарын өткізіп жатыр олармен бәрігіп, төрт науқасқа трансплантация жасаймыз